Қайырлы күн достар, сіздермен патида кейк. Бүгін драникидің рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ол үшін бізге картоп, жуа, тұз және ұн керек. Алдымен картоп пен жуаны үккіштен өткізіп аламыз. Бірақ жуаны блендерден өткізген жақсы. Тұз бен ұн қосып жақсылап араластырамыз. Қызып тұрған табағымызға кішкене күнбағыс майын қосып драникидің қамырын бір ас қасықтан салып пісіреміз. Екі жағы қызарғанша пісіреміз. Осымен драникиіміз дайын. Қаймақпен, майонезбен жесеңіздер болады. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.